Сәлеметсіздер ме? Ақтөбе жоғары политехникалық колледжі автоматтандыру және басқару бөлімі арнайы пән оқытушысы Медиев Нұрдәулет. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз алғашқы көмек көрсету. Жарақаттар. Бұл адам ұлпалары мен органдарының зақымдануы, сыртқы себептердің аяқ-қолдың сынуы мен буынның шығуынан, жұмсақ ұлпаның жаралануы мен дененің сыдырылуынан, органдардың зақымдануынан және көптеген басқа жайттардың әсерінен ұлпалары мен органдарының тұтастық қызметінің бұзылуы. Әсері механикалық, техникалық, химиялық, спецификалық, рентген сәулесі, радиоактивті сәулелер, электр тоғы, психикалық, яғни қорқыныштың болу. Механикалық жарақаттар бізде ашық және де жабық болуы мүмкін. Жабық зақымдану бұл тері жамылғылары мен кілегейлі қабықтар тұтастығы бұзылмайтын зақымдану түрлері. Бұған терінің сыдырылуы, сіңірдің созылуы, жұмсақ ұлпалардың ажырауы, буын мен сүйектің зақымдануы жатады. Буын мен сүйектің зақымдануы деп отқанымыз ол буынның таюы, сүйектің сынуы. Ашық зақымдану бұл органдар зақымдалуы, артынша тері жамылғылардың кілегейлі қабықтардың тұтастығы бұзылады, яғни жарақаттар, сүйектің ашық сынуы. Жаралар тері жамылғысының терідегі кілегейлі қабықтың тұтастығы бұзылып, ұлпалардың механикалық зақымдануынан пайда болады. Жаралар жеңіл және қатты болып бөлінеді. Қатты жарақаттану кезінде терінің астындағы клеткалар ғана емес, сондай ақ бұлшық ет, сүйек, нерв, сіңір, ірі қан тамырлары да бізге зақым. Жарақаттағыш зат дененің ішіне кілегейлі қабыққа, бас сүйектің қуысына және тағы да басқа енуі, осындай бойлай салынған жарақат ішкі органдарды бізде зақымдайды. Жаралар жарақаттаған заттың түріне байланысты кесілген, тілінген, түйірілген, сыдырылған, тістелген, жарымдалған және оқ тиген болып бөлінеді. Жарақаттанған кезде міндетті түрде қан кетеді, дене сырқырайды, үңірейген орын пайда болады, шектен тыс сырқаттану естен тандырады. Қалған жағдайлардағы жаралар микроорганизмдер үшін ашық есік ретінде жұқпалы ауруларды асқындырушы ретінде бізге қызмет етеді. Алғашқы көмек көрсету, жараға тиіспей, оның айналасын суланған мақтамен сүрту, жараға йод жағып, оны таза дәкемен таңу керек. Үлкен жараны ең жақсысы алғашқы көмектің жеке пакетіндегі дәкілі, мақталы жасықшасы бар таңғышпен байлаған дұрыс. Таңғыш материалды алған кезде ешбір жағдайда жараның үстіне жабылатын жасықшаға тиіспеңіз. Егер қолыңызда дәкі жоқ болса, таза бет орамалды пайдалануға болады. Жараны толық жабу керек, таңғыш денені қатты ауыртпау үшін оны аса қатты тартпау қажет. Егер 1-2 күннен кейін тілінген немесе сыдырылған жер іріңдеп, ал оның төңірегі ісіп кетсе, бізге дәрігерге қаралуымыз қажет. Сырқатты басу үшін зардап шегушіге 0.100-25, 0.52 грамм анальгин беру қажетпіз. Ал жарақаттанған жерге мұзды қағана қоюға болады. Қанның ағуы, жарақаттың ушығуы адам өмірі үшін қауіпті болып табылады. Зақымдалған тамырдың сипатына байланысты қанның ағуы күре тамырлық, ұсақ тамырлық және үлпершек тамырлық болып бөлінеді. Күре тамырдан қан ол зақымдалған кезде ағады. Қанның бұлайша ағуы өте қауіпті, өйткені қысқа мерзімде организмде өте көп қан кетуі мүмкін. Қан алқызыл түсті, қан баяу ағады немесе атқылайды. Көк тамырдан аққан қан ол зақымдалған кезде ағады. Қан дүмпусіз, үздіксіз ағыспен баяу шығады. Түсі қошқыл қызыл немесе шиедей қызыл болады. Қорытынды, алғашқы көмек көрсету адам өміріне немесе денсаулығына кенеттен қауіп төнгенде оның өмірін сақтап қалу үшін немесе апаттың зиянды әсерін азайту үшін қолданылатын қарапайым шаралар бізде алғашқы көмек көрсету деп аталады. Апаттың қатарына әртүрлі жарақаттар, сынық, буынның шығуы, улану, суға бату, күю, үсу, электр тоғысуы және тағы да басқа жарақаттар жатады.